Бүгінгі таңда кез келген адам желіде кәсіпкер бола алады. Бұл тұтынушылардың көп бөлігін әрине жастар құрап отыр. Сонымен ғаламтордағы бизнесті қалай бастау керек, ол үшін не білу керек? Бұл сұрақтардың барлығын Назарбаев зияткерлік мектебінде өткен бизнес-форумда талқыланды. Қазақстан интернет ассоциациясының директоры Нұрлан Құлымбетов өз өмірін ғаламтормен байланыстырғанына біраз болған. Бүгінде жиған тәжірибесімен бөлісіп жүрген азамат кәсіпті қалай таңдау керек және одан қалай пайда табуға болатынын айтып берді. Бизнес шағынан бірінші хоббиден басталды осынар едім. Мысалы, өзіңізге не ұнайды, бірінші хобби ретінде басталады, өйткен оған сәл болсын көңіл бөлуге дайынсыз, бірақ ол энтузиазммен басталады, ол энтузиазм біткен жерден бизнес басталады. Не жақсы көрсеңіз, содан бастай берсеңіз, арай жалғасып кетеді, бизнес көзін өзіңіз табасыз, өйткені бірге сол идеялас адамдарды табасыз, қалай ақша тауып жатқанын көресіз, жолын тауып кетесіз. Я хоббиден де қомақты қаражат табуға болады. Біздің келесі кейіпкер Жансая Оразбай бос уақытында қолөнер бұйымдарын жасағанды ұнатады. Қыздарға арналған әшекейлерді түрлі тастармен аптап, моншақтармен тізбектейді. Бүгінде қолынан шыққан бұйымдарын ғаламторға жариялаған бойжеткеннің өз тұтынушылары да бар. Осындай бұйымдарды жасау менің бала күнінен бергі сүйікті ісім. Бұл бұйымдардың арқасында ақша тауып, бизнес жасау мен ешқандай ойымда болмаған. Және бұл жай ғана бұл бұйымдарды ғаламторға көрсету үшін ғана салғам. Қазірде бұл менің шағын бизнесіме айналып отыр. Шынайы өмірде бизнес бастап, іс жүргізу үшін құжаттар дайындап, тіркелуіңіз шарт. Ал ғаламторда сауда жасайтындарға ешқандай құжаттың қажеті жоқ. Тек істің көзін біліп, өз-өзіңді жарнамалай білсең болғаны. Қазіргі ең басты жүргізетін ісімім дейді, social media marketing жаңағы адам тұтынушылармен тікелей жұмыс істеу, сол бірінші жұмыс істейді ол жаңағы мен айтып отырғандай паблик группа, жаңағы бөлісіп, жаңағы конкурс өткізіп, мысалы сіздің көйлегіңізге 50%-дық жаңағы жеңілдік беріп жатса, болмаса бір қолғап болса, мысалы тегін тарқатып, жаңағы өзіңіздің брендіңізді жүргізу үшін. Оның жолдары көп, оны тікелей айналысатын болсаңыз, жолын тауып кетесіз. Шынымен де жарнама жасаудың жолдары көп. Алайда тауарыңыз айғайлаған жарнамаңызға сай келмесе, қолға алған ісіңіз алға баспауы мүмкін. Ғаламтор саудасында алдымен баға, сосын сапа жүреді. Мамандар қорықпауды және шыдамдылыққа кеңес береді. Барлығы бірден жүрісіп кетпесе де, тауарыңыз талғамды болса, бірер уақыттардан соң кәдімгі кәсіпкер болып шыға келесіз.